Тұрғындар тұрмыстық газды пайдалану ережелерін білеме. Қауіпсіздік шаралары қай деңгейде сақталып жүр. Төтенше жағдайлар департаменті арнайы рейд өткізіп, тұрғындарға түсіндірме жұмыстарын жүргізді. Саламатсыз ба? Павлодар қаласының төтенше жағдайлар басқармасынан қауіпсіз газ атты рейдтік шаралар жұмыстарын жүргізіп жатырмыз. Мынау бізден арнайы міне памятка. Көптен бері пайдаланасыз ба газды? Иә. 8 жыл мында тұрамыз су. Газ. Вытяжка бал, газ бал, надо то. Негізі желдетілетін бөлме екен, иә? Пешіңіз басқа жерде тұр. Басқа жерде ана жақта. Ага, қауіпсіз жерде. Келшекөлі жер үйлері көп шоғырланған елді мекен. Сондықтан мамандар алдын алу шарасын осы ауылда да өткізуді жөн көрген. Жалпы жеке секторда тұрмыстық газды немесе пешті дұрыс пайдаланбаудан өрт жиі шығады. Шара аясында ережелер түсіндіріліп, жадынамалар таратылды. Газ баллондарды тек мамандар орнатуы тиіс. Одан басқа газдың ағуын тексеру үшін ашық отты пайдалануға тыйым салынады. Жанып жатқан газ плитаны қараусыз қалдыруға тыйым салынады. Жасы кәмелетке толмаған балаларға газды пайдалануға тыйым салынады. Тұрғындар газды тұрмысқа өте ыңғайлы болғандығы үшін жиі қолданады. Алайда қауіпсіздік шараларын естен шығармаған жөн. Өткен жылы облыста тұрмыстық газды дұрыс пайдаланбау себебінен 4 рет өрт болған. Төтеншеліктер бұндай рейдтік шараны тұрақты түрде өткізіп тұрады. Мөлдір Сағидолла, Жанасыл Серікбол, Дәулет Қошқарбаев, Ертіс ақпарат.